Сәлем достар, менің есімім Асхат және бұл Апыспай каналы. Бұл каналда менің басты мақсатым тауарларға шолу жасау арқылы адамдарға онлайн сатып алуда жәрдемдесу. Мен өз саудамда, яғни тауарларымды шолуға екі жерден сатып аламын. Біріншісі Алиэкспресс, екіншісі Каспи. Алиэкспресс жайында бұған дейін видео болған болатын. Ал бүгінгі видео логотиптен көріп тұрғандарыңыздай Каспи жөнінде. Кеттік. Бүгінгі видеода мен Каспи банкінің тарихы жөнінде шамалы айтуға тырысамын, және де екі сұраққа жауап беруге тырысамын. Каспидің осындай жетістікке жетуінің құпиясы неде? Және де Каспи банкіге бәсеке болатын банкі немесе күш бар ма? Каспи негізі 1991 жылы қаланды. Ол кезде ол Аль-Барак Қазақстан деп аталды. 1997 жылы жабық акционерлік қоғамы банк Каспийский болып өз атауын өзгертті. 2008 жылы ребрендингтің арқасында банк Каспийский Каспи банк болып аталды. Ал Каспи банк атауындағы банктың қашан түсіп болғанын мен интернеттен таба алмадым. Өйткені қазір Каспи өзін тек қана банк деп есептемейді. Ол өзін қаржылық технологиялық институт ретінде санайды. Сондықтан да қазір Каспи банк тек қана Каспи. Каспи іргесі қаланғаннан бері қарқын дамып келе жатыр. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасында қаржы секторында инновация енгізу бойынша Каспи көшбасшы болып келеді. Каспидің негізін қалаушыларының бірі Михаил Ламтадзе Forbes интернет порталына сұхбат барысында былай деген болатын. Біз біріншіден өнім шығаратын компаниямыз. Біздің мақсатымыз жоғары сападағы сервис өнімдерін дүниеге әкелу. Ең бастысы бұл өнімнің, қызметтің біздің клиенттеріміз бен серіктестерімізге өзіндік құндылығы болу керек. Менің ойымша, Каспидің жетістікке жетуінің басты құпиясы осы жерде. Біріншіден клиенттің мүддесін, клиенттің жағдайын ойлау. Ал Каспидің ақша аударымдары ол бөлек әңгіме. Осы Каспидің ақша аударымдары арқасында халық Каспидің ыңғайлылығын көрді. Мысалға, халық банкінде менде екі карточка болды. Сол екі карточкадан бір-біріне аударуға 1-2 жыл бұрын комиссия болды. Яғни 150 теңгеден бастап сомасына байланысты, яғни сомасы үлкейген сайын комиссия болды. Мен халық банкіден бұл комиссияны сіздер неге алып жатсыздар? Каспи банкі мысалға комиссия алмайды ғой деген кезде халық банкі маған былай жауап берді. Біздер ұлттық банкінің қаулысы бойынша әрекет етеміз, және де өз бетімізбен тарифті қоямыз. Яғни өзіміз білеміз, қандай тариф қойсақ та өзіміз білеміз деген болатын. Ал қазіргі уақытта халық банкі осы Каспидің жетістігін көріп комиссияны алып тастады. Бұл банктердің арасындағы бәсекелестіктің пайдасын көрсетіп отыр. Ал халық банк болса ақша аударымдарын тегін қылды. Тіптен осы жылдың, яғни 21 жылдың тамызына дейін акция ойнатуда. Яғни ақша аударымдарын жасаған клиенттердің арасында iPhone 12 ойнатуда. Меніңше бұл халық банкінің Каспиге жетудің бір амалы болып табылады. Каспидің бұл жетістігін көре тұра қазіргі уақытта Каспидің бәсекелестері Каспиге ұқсас экосистема құруға тырысуда. Халық банк, Жусан банк, Форте банк, Каспи секілді қаржы экосистемасын, экожүйесін құруға тырысуда. Покупайте тысячи товаров в рассрочку со скидкой в приложении Жусан. Халық Хомбанк отбасыға керектінің барлығы бір қосымшада. Менің ойымша, осы аталған бәсекелестердің ішінде ең мүмкіндігі жоғары банк ол халық банк. Халық банктың клиенттері көп, ақша ресурстары көп, және де Каспи банкіні қуып жетуге толық мүмкіндігі бар. Бірақ мен бұған сенбеймін. Каспи банк өзінің экосистемасын бір жылда құрған жоқ. 10 шақты жыл кетті десе де болады. Және де Каспиді қуып жету үшін үлкен ресурс, яғни адами, қаржылай ресурс керек. Бұндай ресурс бұл банкілерде, яғни қаржылай мүмкін ресурс болу, ал адами ресурс бұл банкілерде бар деп мен айта алмаймын. Бүгінше осы, соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Каспи банк жайында ойыңыз қандай? Халық банк жайында ойыңыз қандай? Халық банкі сіздің ойыңызша Каспиді қуып жете ала ма? Сау болыңыз.